Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Біз Нұр-Сұлтан қаласынан 60 шақырым қашықтықтағы Астана су қоймасындамыз. Бүгін балық аулаудан жарыс ұйымдастырылып жатыр. Қазір қатысушылар өз секторларына, өз орындарына бара жатыр. Қызық алда, сәттілік тілеп қойыңыздар, бірге болыңыздар. Жарысқа 52 әуесқой балықшыдан өтініш түсіп, 58 адам қатысты. 3 сағатқа жоспарланған жарыстың ережесі мынадай. Балықшылар әрқайсысы 200 метр болатын, жалпы ұзындығы 600 метрлік, 3 секторда ауысу тәсіл арқылы бөлініп балық аулау шарт. Арнайы төрешілер жарысты қадағалап, кімнің қанша уақытта неше балық аулағанын есептеп отырады. Құрметті көрермен, айтып алу жиғанша ұйымдастырушылар айтып отыр, 25 минутта алғашқы балық ұсталды. Және ол балықты қатысушылардың ішіндегі жалғыз нәзік жанды қыз ұстап отыр. Өзінен сұрайық, қандай балық ауладыңыз? Көңілге қалай? Я поймала судака. Мен судак балығын ұстадым. Ауа райы өте қолайсыз. Бұл қазірге алғашқы олжам. Жарыс соңына дейін тағы аулаймын деп үміттенем. Я надеюсь, не последняя. Рахмет, сәттілік. 2013 жылдан бастап, дәстүрлі түрде өткізілетін балық аулау жарысына алғашқы жылы 15 адам ғана қатысқан, ал 2014 жылы қысқы балық аулау жарысында 40 адам 38 келі шамасында балық ұстап, тірі балықтар қайта суға жіберілген. Бір қызығы, балық аулауға деген қызығушылық жылдан жылға артып келе жатыр дейді ұйымдастырушылар. Өйткені негізгі талап бойынша 18 жастан асқан адамға ғана қатысуға мүмкіндік берілген. Бірақ ұсыныстар ата-аналар және де қатысушылар тарапынан көптеп түсуіне байланысты 16 жастан бастап қатысуға рұқсат беріп отыр. Солардың бірі міне Ильяс бауырымыз. Қалайсың, Ильяс? Балық түсіп жатыр ма? Жоқ, бірақ әлі мен үміттенемін. Әлі балық ұстайтын шығармын деп үміттенемін. Мен жасым 16-та. Мен бүгін бірге өз әкеммен келдім. Ар жақта тұр. Ол енді мен өзім қатты қызығасың ғой? Қызығам, иә. Және де сол үшін мен әдейі әкеме айтып, өтініш берші деп сұрағаннан кейін, ол жазып, хат жазып, маған рұқсат берді. Ал биылғы жылы шамамен секундына 25-30 метр жылдамдықпен соққан қатты желмен ауа райының қолайсыздығына байланысты жарысқа қатысушылардың 70-80 пайызы олжасыз қалды. Тіпті түсірілім жасау үшін жаңа тәсіл қажет болды. Десе де Жаснұр өндірістік шаруашылық кәсіпорнының бөлім басшысы Жарылқасын Дәулетұлы 45 градус аяз бен нөсерлі жауын балықшының балық аулауға деген құмарлығын еш баса алмайды дейді. Бұл жарыстың негізгі мақсаты еліміздегі әрбір балықшылардың және де табиғатты пайдаланушылардың мәдениетін қалыптастыру мен оларды дамыту болып табылады. Жарыс қорытындысы бойынша ауланған балықтардың салмақ өлшеніп, бірінші, екінші, үшінші орындар анықталды. Сонымен бірге ең бірінші ауланған балық, ең үлкен балық, ең жас балықшы, ең тәжірибелі балықшысында аталымдармен марапатталып, бағалы сыйлықтар табысталды. Жеңіс тұғырындағы жеңімпаздармен суретке түсіп, келесі жарыста жолыққанша деп тарқасты.